Қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен мажар және қазақ тілдеріндегі ортақ сөздер туралы айтатын боламыз. Мажар тілінде алачонь деген сөз бар, қазақша мағынасы аласа, яғни невысокий, низкий. Мажарша альма, қазақша алма. Мажарша атя, қазақша ата. Мажарша аня, қазақша ана. Аг, ағаштың бұтағы, ағаш деген сөзден енген. Капу, қақпа. Ер, ертоқым, мажарша нерек. Икер, егіз деген мағынаны білдіреді. Батор, қазақша батыр, ер жүрек деген мағынада. Кичи, қазақша кіші. Шарго, қазақша сары. Арпа, қазақша арпа. Цукор, қазақша мағынасы шекер. Балта, қазақша балта деген мағынада. Чисе, қазақша кесе деген мағынада.